Өз биігімнің бүгінгі кейіпкері қарағандылық пара волейболшы Мейрам Медеубаев. Елуден асқан ел ағасы ептілігімен жастарға есе жібермей жүр. Білдей бір аймақтық құрама команданың капитаны. Өзім ризамын осы неге волейболға. Жаным кіреді осы ойнап шығып еткеннен кейін. Бәрін ұмытып, кейде адам ренжіп жүреді ғой. Сон бәрін ұмытып кетем. Ешқашанда адам нетпеу керек қой. Өз-өзін жеңіп, жететін жетістікке жете керек. Жетпесең де жету керек. Мейрам Қарағанды өңірінің тумасы. 1966 жылы Ағадыр ауданы Босаға ауылында дүниеге келген. Бала күнінен спортқа жақын, қазақша күреспен айналысты. Волейбол ойнады. Бірақ спортшы болам деген жоқ. Болашағын теміржол саласымен байланыстырғысы келді. 10 жылды бітіріп, жол бойында жұмыс істедім. Кейін 89 жылы пойызға түсіп қалдым. Екі аяғымнан айырылдым. 20-дан жаңа асқан жас бала үшін бұл ауыр соққы болды. Бас кешкен жоқ. Бірақ Мейрам асқақ армандарын жоғалтып алғандай еді. Сын сәтте сағын сындырмауға ата-анасы септесті. Әке шешем ғой енді өзі. Баласын кім ұяды? Мен жүремін, үндемеймін. Ішінде өкініштерім болса да сөйлемеймін. Жаңағы бауырларым да көмектесіп нетеді. Бірақ өзім жаңағы осы спортқа келіп жаңағы волейболды көп атағы адамдарды көргеннен кейін жаңағы коляскадағы адамдар жұмыс істеп жүргеннен өзім де сол талпынып жаңағы жұмысты да тауып осы достарды да тауып сол ойын ойнап жүріп жатырмын. Волейболға бірден келген жоқ. 2000 жылдың басында отбасымен кенді өлкенің Заречный деген ауылына қоныс аударды. Сол жерде кейін орталықта біраз кәсіптен нәсіп айырды. Арланған жоқ. Аула да сыпырды, күзетке де тұрды. Ақырында аяқ киім жөндейтін шебер атанды. Өзім тігіп те білетін. Сон бір орыс көмектесіп содан үйрендім. Компьютер школа бар, соны бітіріп алдым. Компьютерден дейін. Одан кейін жаңағы аяқ киім жөндеп жүрдім. Кейін жеке өзім шығып кеттім. Жер алып, киоск салып. Сонымен юридический колледж бітіріп алдым. Сөйтіп жүріп. Юрист болайын деп. Ол енді үші оқу керек болды оған. Сөйте жүріп заңгер мамандығын алды. Бірақ әр істі бек ұстайтын Мейрам бұл салада мықты кадр болу үшін жоғары білім керектігін оқты. Білім қуып жылдар жұмсайтын уақыт емес еді дейді. Ал үлкен спортқа келуін былай еске алады. Мен екі аяғым болмағандықтан Петропавловскке протезге барғам. Сонда Қостанайдың Светлана деген қызбен танысқам. Сол айтты, сен кішкене спортивный нелер бар ғой Қарағандыда, қатыспайсың ба деді. Мен жоқ дедім. Сен барсаң сол неде волейбол бар деді. Плавание. Содан келгеннен кейін осы неде Миша деген жігіт бар тын таныс. Сонымен сөйлесіп осында келдім. Сонда Сергей Борисович тренер қабылдап алды. Сергей Борисович Мейрамның қазіргі бапкері, досы, сырласы. Тәжірибелі маман талапты жігіттің бойындағы талантты бірден байқағанын айтады. Алғашқыда дискімен ядро лақтыртып, мылтық аттыртып, қай салада қабілеті басым екенін зерттепті. Соңында волейбол командасында қалдыруды ұйғарған. Ол туғанынан мүгедек емес қой, содан болар өзіне мүсіркеп қарағанды ұнатпайды. Түсінігі мол, кез келген шаруаны оған сеніп тапсыруға болады. Сөзінде тұратын жігіт. Әрдайым алдыңғы шепте жүреді. Қазір үздік шабуылшымыз. Ойында екінің бірінің қолынан келе бермейтін ептілік көрсетеді. Білесіз, классикалық волейболға қарағанда пара волейболдың айырмашылықтары бар.
айталық тор төменілінеді. Бұнда шапшаңырақ қимылдау керек. Мейрамда сол қасиет бар. Маған ұнады. Шымкентке бардық, жан-жаққа бардық. Жаңағы Атырауда болдық. Соң өз-өзімді өмірге деген сондай не болады адамда. Сені кем болсаң не боласың ғой. Ештеңке істей алмаймын деп. Сонымен өзімді көтеріп әкеттім жаңағы. Волейболдан. Бірге ойнайтын жігіттермен хабарласып тұрамыз ғой. Бір-бірін көмек сұрағанда бір-бірімізге келе саламыз. Келіншегіңді түсінен аларға жаңағы жолдастарын шақырып жатыр деп жібекке сонда барамыз. Ол да уайымдайды ғой үйде. Риза боламын сосын келіншегіме де. Жұмажан деген келіншегім бар. Мұғалім өзі. Сол жаңа ойлап мен неткеннен кейін көңілім көтеріледі. Сосын осы волейболға келіп жаңа достарыма келіп көңілім көтеріледі. Әке шешем бауырларымда. Мы выбираем человека, как который принимает ответственные решения. Мейрам неге капитан болды дерсіз? Оның командаға жаны ашиды. Жауапты сәтте дұрыс шешім қабылдай алады. Жаңбырлы қарлы күндерде жаттығудан қалғанын көрген жоқпыз. Мықты азамат, нағыз еркек. Что еще можно сказать? Хороший, сильный человек. Натуральный мужчина. Пара волейболда 6 адамнан құралған 2 команда ойнайды. Классикалық волейболдан айтарлықтай айырмашылығы жоқ. Тек ойын алаңы көлемі жағынан кішірек. Ортадағы торда аласа орналасады. Ал ережедегі басты ерекшелік біреу ғана. Қарсылас допты ойынға қосар кезде блок қоюға болады. Негізі 1956 жылы қаланған бұл ойын қазір паралимпиадалық спорт түрі. Бірінші рет келгенде отырып ойын ойнап қиын екен. Түрге ойнап тұрдық қой. Түрге ойнағанда қозғаласың. Мен жерде қозғаламайсың. Ұмытып кетесің. Кейде құлақ баласың жаңағы. Мәшікті аламын деп. Допты аламын деп. Бірінші ойнағанда адам ойнай алмайды екен. Нете алмайтырсың. Жаңағы үйренгенше жаңағы. Кейіннен уже тез үйреніп кетті жаңағы. Ойнағанның өзінде де кім қай жерде отырып біліп отырасың уже көрмей ақ жаңағы допты соған бересің қай жерде екен. Ертерек мен білмедім ғой. Ертерек болса ерте келіп кейін жаңағы жарыстарға неткен кезде жаңағы жақсы-жақсы қазақтың балалары бар. Жаңағы Қазақстанда балалары бар басқа ұлттарда. Мейрамның командасы өздерін кәсіпқойдан гөрі әуесқой спортшы санайды. Көбісінің пара волейболдан тыс негізгі кәсібі бар. Бірақ жаттығу, ойын, команда дегенде қай-қайсы да ішкен асын жерге қояды. Мақсаттары қол созымда, республикалық жарыста үздік үштіктің қатарынан көріну. Біз қазір демеушілердің көмегіне жиі жүгінеміз. Әрине, ақша сұрап жүру оңай шаруа емес. Бірақ осындай мүмкіндігі шектеулі жандарға екенін білгенде, көп азаматтар қолдан келген көмегін көрсетіп жатады. Біздің командамыз дамып келеді. Жоғарғы лигада ойнайды. Алғашқы бестіктің қатарынан көрініп жүр. Негізінде GM деп келеді ғой адам. Сөйтіп бізде бұрын ойнап жүрген ойыншылар ойыншылар. Жақсы, танысы, жаңағы ойыншылармен. Атыраудың жаттықтырушы, Ақтаудың солардың ойыншылары жақсы, Қызылорда жақсы ойнайды. Шымкентте осы былай айтқанда облыстардың бәрі жақсы ойнайды. Біз биылда бір-екі жыл оқыған Астана командасы да ойнап жатады. Олармен де бірігіп хабарласып тұрамыз, қазір достасып кеттік. Өмірде жұмсақ болғанымен ойында қатал. Иә, Мейрам қажет кезде дұрыс шешім қабылдай алатын мінезді азамат. Тума туыс, дос жарандарының арасында сонысымен сыйлы. 10 жылдай болды ойнауға ниетіп жүргеніме, ойнап жүргеніме. Жасында келе жатыр, бірақ әлі де ойнай бергім келеді. Ұйымшылдық жақсы. Бір-бірін тыңдап жаңағы ойын ойнағанда айтамыз, кірер ойынға кірерде бір-бірімізге айқайламайық. Тыңдайық бір-бірімізді, қатемізді болса кешірейік бір-бірімізді. Өз-өзімізді
алда оғатып, бір-бірімізді нетеміз. Көңілдері піспесін деп, со көңілімізді көтереміз. Ойын өзі ұмыттыр жүреді ғой бәрін адамды. Қателерін. Қарағандылық құрама қарымды. Шаршалаңда еліміздің мықты командалармен шендесе алады. Бұл біріншіден жігіттердің еңбегі. Сосын мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған ұдайы қамқорлықтың жемісі. Осы Қазақстан Республикасының несі осы спорт комитеті жаңағы жинап осындай адамдар. Министерство. Біздің президент Нұрсұлтан Назарбаевтың арқасы осының бәрі жаңағы спортпен айналыстырып айтсам мен өзім білген жоқ бұндай бар екен спорт. Волейбол адамды жетелеп жүру. Өзін жеңіске жетеміз деп талпынамыз. Сол сиқатты адамдарда өз-өзін талпындырып жұмыс істейді. Жеңгенде мен қуанасыз ғой, ой. Келіп бір-бір құшақтап жаңа көргенде бір-бірін. Ал жеңілгенде үн-түн жоқ, отырамыз кім кінәлі, айта алмайсың. Мейрам адал жар, сенімді дос, көпшіл азамат, болмысы сондай. Айтуынша спорт оның өмірге деген құлшынысын арттырды. Волейболдан ләззат аламын дейді ол. Тек алға дегенді ұраны етіп алған. Адам спортқа қатысса ол кішкене денесі. Кіші өсіп, денсаулығы мықты болып, сосын жұмыссыз дейді ол. Сосын семья табады. Жұмыс болғаның семья да болады ғой. Мен айтатын, үйде жатып мойымау керек. Талаға шығып, адамдармен танысып, жаңағы қазір көрсетіп отыр ғой телевизорда. Осы мүгедектер туралы. Неше түрінде адам, бизнесмендер бар. Мүгедек. Таксистер бар. Сондай-сондай. Бүтін жүрсе адам өз-өзінің орнын тауып алады. Орнын тауғанын тап, адам тапқанын кейін өзі сау адамдай болып жүреді. Мүгедектігін ұмытпады, сау адам болып жүреді. Кейде ойлаймын, неге адам деген талпыну керек қой. Алла бүтін өмірге жібергеннен кейін өзі алады ғой. Алла тағала. Сол берген жасты жақсылап өткізу керек. Менің ойым. Мейрамның жүріп өткен жолы күрделі болғанымен көпке үлгі. Талпынған жан табысқа жетеді дегенге кейіпкеріміз әуелі өзін сосын өзгелерді сендіре алды. Бағындырған басты биігі де осы.